Қасиетті Рамазан айында ораза ұстағандар үшін құрмамен ауыз ашу сүннет. Ал медицина тұрғысынан қарағанда, күні бойы нәр татпаған адамға аталмыш жемісті жеу денсаулық үшін өте пайдалы. Себебі құрма 70% судан тұратындықтан ауыз ашқан адамға бірден көп мөлшерде су ішпеуіне жағдай туғызады. Ал дәрігерлер құрамы фруктозаға бай құрманы жеген адам әлсіремейді, әрі шаршамайды деп түсіндіреді. Құрма арабтардың күнкөрісінде маңызды орын алатын, иісі мүлдем білінбейтін, бірақ дәмі тіл үйіретін тәтті жеміс. Бұл жеміс тарихшылардың айтуы бойынша адамзат тарихының 3500-4000 жыл бұрын пайда болған деседі. Құрманың 500-ге тарта түрі субтропиктік және тропиктік аймақтарда таралған. Құрманың дәмі, түр-түсіне қарай көптеген түрлері бар. Жаңа піскені, кепкені, ірісі, кішісі, емге жарамдысы. Құрма жемісі мұсылмандар үшін өте маңызды. Алла елшісі Мұхаммед пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам Рамазан оразасын ұстаушы мұсылманға күні бойғы жұмсалған қуатын тез жинап алу үшін ауызашар кезінде жаңа піскен немесе кепкен құрманы жеуді өсиет еткен. Құрманың өзге жеміс-жидек секілді адам ағзасына пайдасы көп. 100 түрлі дертпен 1000 түрлі ауруға бірден бір ем. Күніне 3 құрма жеп қана ағзаны қажетті микроэлементтермен қамтамасыз етуге болады. Құрма құнардың қайнар көзі. Ғалымдардың айтуынша, күніне 10 құрма жеу адамды магний, мыс, күкірт және темірдің тәуліктік қажеттілігімен қамтамасыз етеді. Құрманың құрамында ойдың жүйелі болуына және денсаулыққа пайдалы 10 түрлі элементі бар. Құрма онкологиялық ауруларда, туберкулезді емдеу кезінде және ми қызметін жақсарту мақсатында қолданылады. Аш қарынға желінсе, ішектегі құрттарды өлтіреді, бауырды қуаттандырады, асқазанды тазалайды, әлсіз бүйректі нығайтады. Құрмадағы тағы бір минерал темір. Ол қан аздықтың алдын алады және де баланың дұрыс жетілуіне көмек береді. Олар айтарлықтай құнарлы, 100 граммда 277 кал болады, сондықтан керемет қуат көзі болып табылады. Құрманың бойында көмірсулар, мыс, темір, мырыш, кобальт, калий, фосфор, күкірт, бор, алюминий, кадмий, сонымен қатар тиамин, ниацин, рибофлавин, фолацин, пиридоксин, К дәрумені, тағамдық талшықтар, фтор, селен, пектин және амин қышқылдарының 23 түрі бар. Фтор тістерді тіс жиегіден қорғаса, тағамдық талшықтар мен селен иммунитетті көтеріп, қатерлі ісік пен жүрек тамыр ауруларының алдын алса, калий сол жүрек пен қан тамыр ауруларында көмектеседі. Құрма суық тигенде, әсіресе ағзаның шамадан тыс әлсізденген жағдайда көмектеседі. Еркектік қауқарды көбейтеді. Сары уайым кезінде, ағзаның әлсізденуінде, созылмалы шаршау кезінде жәрдем береді. Бауырды, бүйректі және жүйке жүйесін бекітеді. Шектегі пайдалы бактериялардың өсуін қамтамасыз етеді. Қанды нәрлендіріп, ағзаға ауру тудырғыш микробтарға қарсы тұруға көмектеседі және қышқылды теңгерімді қолдап тұрады. Құрма онкологиялық ауруларда, туберкулез емдеу кезінде және ми қызметін жақсарту мақсатында қолданылады. Арықтағысы келіп, алайда тәттіден бас тарта алмай жүрген адамдар конфеттің орнына құрма қолданса болады. Себебі олардың тәттіге қарағанда нәрлілігі аз. Ғалымдардың зерттеуі бойынша 10 түйір құрма адамға магнийдің, мыстың және күкірттің тәуліктік мөлшерін қамтамасыз етеді. Бұл жемісті шикі түрінде де, кептірілген түрінде де жей беруге болады. Құрмадан салаттар, нәрсу, десерт, тіпті балды дайындайды. Құрма пальмасының жемістері гипертониктерге, қан қысымы көтеріңкі адамдар аса пайдалы. Себебі қан тамырының тарылуын баяулатады. Құрма Алланың қалауымен күш-қуатты көбейтіп, тонусты арттырады. Көптеген кеселдерде көмектеседі, әсіресе экологиясы нашар аудандарда тұратын адамдарға жеуге кеңес беріледі. Құрманы сүт араластырып, қалампыр қосып ішсе, өкпенің қабынуы, бронхит сияқты тыныс жолдарына шипа. Құрманың құрамында танин көп болғандықтан дене жарақаттарын тез жазады. Адамды арықтатады. Егер күрешпен бірге пісірсе, семіртеді. Құрамда А, Е, Б дәрумендеріне де бай. Алмадағы темірдің 2 есе құрмада табылады. Сол себепті қан аз болған кісіге көп жеуіне кеңес беріледі. Жаңа босанған ана үшін таптырмас жеміс. Өйткені ана сүтін көбейтеді. Сондай-ақ рак ауруына қарсы пайдалы. Құрамында микроб атаулы жоқ бірден бір жеміс. Құрма сүйектерін үгітіп, кофе қып қайнатып ішсе, жүйке жүйесін тыныштандырып демалдырады. Сонымен қатар беттегі түрлі дақтарды, босанғаннан кейін әйелдерде болатын және күнге күйгеннен қалған дақтарды кетіріп, бет пішінін қаз қалпына сақтап, әжімнің тез түсуінен қорғайды. Сонымен қоса, құрманы жатардан алдын жесе, сал ауруына қарсы өте пайдалы. Күнімізде медицина құрманы бір күнде ең көп дегенде 5 жеуге кеңес береді.
Құрметті оқырмандар, сіздерге видео пайдалы болған болса, лайк басып коммент қалдырыңыз. Арнаға тіркелмеген болсаңыз тіркелуіңізді сұраймын.